Қара құрдымға түсіп кетсеңіз не болады? Жалпы кез келген дене қара құрдымға айнала алады. Ол үшін денені Шварцвальд радиусына дейін кішірейту қажет. Мұндай кішірейген дененің тығыздығы көп болатыны сондай, оның гравитациялық күшінен тіпті жарық та құтылып шыға алмайды. Егер Эверест тауын нанометр көлемге дейін жерді арахис жаңғағындай кішірейтсе, қара құрдым пайда болады. Біздің күнімізден бірнеше есе үлкен жұлдыздарда Шварцвальд радиусы да үлкен болады. Жану материалы бітіп, өз температурасын сақтай алмайтын күйге жеткенде, ол кішірейіп, сингулярлық деп аталатын күйге өтеді де, қара құрдым пайда болады. Қара құрдым маңындағы гравитация күші кеңістікті ғана емес, уақытты да өзгертеді. Сіз қара құрдымға жақын барсаңыз, бақылап тұрғандар сізді бірден жұтып әкеткенін көрмейді. Керісінше, оған жақындаған сайын жылдамдығыңыздың баяулағанын байқайды. Оқиғалар көкжиегі деп аталатын шекке жеткенде, сізді тамашалап тұрғандар үшін бейнеңіз қозғалыссыз тоқтап қалады. Себебі бұл шекарадан әрі қарай жарық фотондары да кері құтылып шыға алмайды. Сіздің денеңізден шығатын жарық қызыл ығысуға ұшырап, біртіндеп ғайып болады. Ал денеңіз оқиғалар көкжиегінен әрі өткенде, оның сингулярлық күйге жақын бөлігі алысырақ бөлігіне қарағанда қаттырақ тартыла бастайды. Бұл созылуға алып келеді. Оны ғалымдар спагеттификация деп атайды. Әрі қарай сіз молекулаларға ыдырап кетесіз. Қара құрдым жайлы тағы қандай қызық фактілер білесіз? Комментарийға жаза кетіңіз.